Бүгінгі тақырып климаттың адам өмірі мен оның шаруашылық әрекетіне тигізетін әсері мен агроклиматтық қорлар деп аталады. Екі тақырып өтеміз. Енді бірінші тақырыбына тоқталатын болсақ, яғни климаттың адам өмірі мен оның шаруашылық әрекетіне тигізетін әсері. Климаттың ауыл шаруашылығына тигізетін әсері де өте ерекше. Бір дақылдарға мысалы жылу, екіншілеріне ылғал керек, үшіншілеріне жарық көбірек қажет. Республиканың солтүстік және орталық аудандардағы климат жағдайлары егін шаруашылығымен айналысуға мүмкіндік береді. Ал оңтүстік аудандарда суармалы егіншілік дамыған. Бірақ климат жағдайлары адамның шаруашылық әрекетіне барлық уақытта қолайлы емес. Қолайсыз, тіпті атмосфералық құбылыстарға зиянды атмосфералық құбылыстарға келесі құбылыстар жатады екен. Олар қуаңшылық, аңызақ, үсік, көктайғақ, шаңды дауылдар. Енді бұлардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталатын болсақ, жалпы Қазақстанның климаты өзінің құрғақтығымен ерекше көзге түседі. Әсіресе оңтүстікте жаз өте ыстық болады. Құмның беті тіпті 60-70 градусқа дейін қызиды. Мұндай климат жағдайы солтүстік аудандарда да жиі болып тұрады. Құрғақ ауаның пайда болуы күшті қызған және тропиктік ауа массасының басым болған кезімен байланысты. Оған ылғалы аз, ыстық құрғақ жел, аңызақ тән. Аңызақ жел деп отырғанымыз міне осындай жел. Аңызақ желді күндердің ұзақтығы табиғат зоналарында түрліше болады. Мысалға, дала зонасында жылына 5-10 күн, шөлейт зонасында 40 күн, ал Қызылқұмда 100 күн аңызақ жел тұрып тұрады екен. Қазақстан жерінде соңғы 20 жыл ішінде қуаңшылық 4 рет болды. Қуаңшылық пен аңызаққа қарсы күресу үшін қар тоқтату, орман алқаптарын отырғызу, жер суару және арнайы агротехникалық шаралар қолданылады. Қазақстанда жылы мезгілінде байқалатын ерекше келесі атмосфералық құбылыстың бірі бұл шаңды дауыл. Олар желдің жылдамдығына және топырақ жамылғысының сипатына тығыз байланысты. Шаңды дауыл ауа құрғақ кезде борпылдақ топырақты алапта соғатын қатты жел. Олар топырақтың ұлпаларын ұшырып, өсімдік тамырларын ашып тастайды. Ауыл шаруашылығына көп зиян тигізеді. Қазақстанның дала зонасында орта есеппен жылына 20-38 күн шаңды дауыл болады. Республиканың оңтүстігінде, құмды шөлдерде, Балқаш көлінің оңтүстігінде шаңды дауыл 55-60 күн болады. Қазақстанның оңтүстік шығыс тауларында шаңды дауыл негізінен болмайды, өйткені олар тастақты және сазды аудандар болып есептеледі. Қауырт атмосфералық құбылысқа үсік те жатады. Үсік көктемнің аяқ кезінде, күздің басында, кейде теріскей жақта жазғы күндері арктикалық ауа массасының енуіне байланысты болатын құбылыс. Ауаның температурасы қысқа мерзімде 0 градустан төмендеп, топырақ беті тоңазып кетеді. Ол егінге, жалпы жеміс ағаштарын отырғызуға қосымша қаражат және еңбек жұмсалады. Мынау үсіктің қауіпті аудандары көбіне Қазақстанның солтүстік және орталық бөліктері, есте сақтаңыздар. Мұнда көктемгі үсікке шалдығу ықтималдылығы 10 жылдың ішінде 5 рет, шөл зонасында 4 рет үсік қаупі бар. Республиканың халық шаруашылығына қолайсыз атмосфералық құбылыстардың келесі бір түрі ол көктайғақ немесе көк мұз. Не аязды ауа райынан кейін сіркіреме жауын жауғанда қалыптасады осындай жағдай. Әдетте көктемде және күзде ауа райы салқындап, жер беті 0 градусқа дейін суынып, мөлдір және көгілдір жұп-жұқа 5 мм мұз қабыршақтары жабылады. Мұндай құбылыс
мал шаруашылығына адам баласына зияны үлкен. Транспортта апаттар, байланыс және энергия желілерінде үзілістер туғызады. Көктайғақ республиканың оңтүстік және орталық аудандарында жиі байқалады. Солтүстік аудандарда көктайғақ сирек байқалатын құбылыс. Республиканың батыс жазықтарында, орталығында және оңтүстік шығысында көктайғақтың қалыңдығы 15 мм-ге жетеді. Жеке беткейлерінде оның қалыңдығы 22 мм-ге дейін барады. Келесі тақырып Қазақстанның агроклиматтық жағдайлары. Агроклиматтық жағдайларға тоқталатын болсақ, адам баласы климат қорларын маңызды емдеу факторлары ретінде пайдалануына болады. Медициналық және курорттық климатология ғалымдары бірқатар климат элементтерін, яғни күн радиациясы, температура, ылғалдылық, жел және тағы да басқаларын кешендік сипаттаумен шұғылданады. Мысалы, комфорт зонасы, яғни аталған климат элементтерінің үйлесімі адамның көңіл күйіне жайлы әсер етеді деген сөз. Қазақстанның көп жерінде климат адамдардың денсаулығына тиімді. Медицина ғалымдарының зерттеулеріне қарағанда, шөлді өңірлер мен тау тұрғындарының қан қысымы әдеттегі жағдайға қарағанда қалыпты. Гипертония ауруы, яғни қан қысымының жоғары болуы, өте сирек кездеседі. Қарағайлы ормандарда, өзен мен көл жағаларында, тау аңғарларында климаттық санаторийлер аз емес. Сол себепті. Келесі агроклиматтық жалпы қорларды сипаттайтын Қазақстан аймақтарының агроклиматтық анықтамалары шығарылады. Онда жылу мен ылғал қоры, ауыл шаруашылық дақылдарының даму сатылары, үсікке шалдығу ықтималдылығы, күздік дақылдарының қысқы жайы, тағы да басқа мәліметтер беріледі. Қазақстан аумағында жылу барлық ауыл шаруашылық дақылдарының пісіп жетілуіне тікелей байланысты. Орташа тәуліктік температура 10 градустан жоғары температураның жиынтығы едәуір ауытқиды. Солтүстікте 2000 мен 2100 градус, ал оңтүстікте 4300-4600 градусқа дейін жетеді. Республиканың солтүстік бөлігінде орташа тәуліктік температура 10 градустан жоғары болатын жерде өсіп-өну кезеңі 130-135 күнге созылады. Мұнда агроклиматтық қорлар, яғни бидай, жаздық бидай, зығыр, көкөніс және бау-бақша өсіру үшін қолайлы деген сөз. 135 деген сөз қалып кетті. 135 күнге созылады. Келесі Қазақстанның орталық бөлігіне келетін болсақ, Қазақстанның орталық бөлігінің климаты едәуір құрғақ. Жылу қорлары бұнда 2400-2800 градус. Орташа температура 10 градустан жоғары болатын кезең 150-160 күн. Мұнда дәнді дақылдар, күнбағыс, қара құмық және картоп өсіруге қолайлы болады. Ал республиканың оңтүстігінде өсіп-өну кезеңінің ұзақтығы 180 күннен астам. Күннің жылуы мен сәулесінің молдығы бұнда күріш, мақта, темекі, жүзім, қант қызылшасы және тағы да басқа жылы сүйгіш дақылдарды өсіруге мүмкіндік береді. Күн сәулесінің түсу ұзақтығы және радиацияның қарқынды түсуі жаз кезінде күн қуатын техникалық мақсатта молынан пайдалануға мүмкіндік береді. Шөлді аймақтарда гелиоэнергетикалық станция жоспарлануда. Гелио деген білесіздер, күн деген сөз. Күн негізінен жаңағы гелийден тұрады ғой. Сондықтан гелио деп отқанымыз бұл күн. Гелиоэнергетикалық станция, яғни күн энергиясына негізделген станция деген сөз. Қазақстанның оңтүстігінің едәуір бөлігінде қар жамылғысының жұқа болуынан қыс айларында мал жайылым шөбін қар астынан өндіре алады, яғни тебіндей алады деген сөз. Бірақ климаттық жағдайлар барлық уақытта қолайлы емес. Жылылықтар мен аяздардың алма-кезек қайталануы, кенет жауған қарлар, күшті желдер қысқы жайылым жерлерінде қосымша жер қорларын дайындауға мәжбүр етеді.